Қазіргі оқушылар газет журнал оқып жүрме. Облыс орталығында республикалық балалар басылымдарының редакторлары бас қосып, оқу мәдениет жайлы пікір алмасты. Балақайлар мен оқушылардың таным көкжиегін кеңейтіп, зерделі болып өсуіне балалар басылымдары қажет-ақ. Алайда бүгінде мұндай басылымдарға сұраныс азайған. Сондықтан жиында балалар контентін қалыптастырудағы заманауи технологиялар мен креативті идеяларды қолдану қажеттілігіне назар аударылды. Министр тарапынан әрине үлкен зерттеу жұмыс тобы құрылды. Ол зерттеу жұмыс тобының алғашқы легі Японияға барып, зерттеу жұмысын жасап келді. Япониядан алып келгендегі бір керемет ұтымды ұсыныстың біреуі балалардың ата-анасымен бірге кітап оқуы. Балалардың ата-анасымен бірге нені оқитындығын, іздейтіндігін осы басылым беттерінен көруді сұрады. Біздің журналдар балаларға қандай жағдайда көркемдікпен де, суретпен де, логикалық ой тастаумен де қайтсек те біз баланың жүрегіне лайықты кілт табуды білетін мамандарымыз. Сондықтан ата-аналар, баласы бар әр қазақ шаңырағы балалар басылымдарымен достасуы керек. Біздің балаларымыздың рухани әлемінде ақша емес пе? Соларға біз не алдық деп ойлану керек.